Улттук банк кордаланган карызды кайтарууда заң менен реттөө кажеттилиги туундады деп шишип отур. Себеби казакстандыктар азыр коллекторлук агенттиктердин аракетинен коргалмаган. Көбүнесе олар борушкерлерге жаңа келисим тиімсіз шарт жасауга мәжбүрлейт. Бул Улттук банк келтирген жалгыз мисал. Енді заң талапты күшейте түспек. Сонымен қатар коллекторға борышкерлер мен қарым-қатынасына шектеу қойылады. Олар қарыз алушымен тек ұялы телефон, СМС хабарлама жіберу арқылы байланыса алады. Ал борышкермен кездесу тек оның келісімі бойынша өтеді. Законопроект говорит о том, о периоде взаимодействия. Заң жобасы қабылданса, коллекторлар борышкерді кез келген уақытта мазалай алмайды. Онда коллекторлық агенттік нақты қай кезде әрекет жасай алатындығы көрсетіледі. Яғни борышкерге қай уақытта қоңырау шалып кездесуге болатын уақыт белгіленеді. Коллекторлық агенттік қарыз алушыға берешекті қайтару үшін психологиялық тұрғыда ықпал жасай алмайды. Ең бастысы Ұлттық банктің сөзінше енді коллекторлар тұтынушының жеке деректерін құпия сақтауға міндеттеледі. Оған қоса қарыз алушының рұқсатынсыз коллекторлық агенттіктер қызметіне кірісе алмайды. Сонымен қатар банктердің ипотекалық несие қарызын өте алмай жүргендерді олардың құзырына беруіне тыйым салынады. Коллекторлар бұл нормаларды сақтамаған жағдайда қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Проекта закона. Заң жобасы қабылданса, коллекторлық қызметпен тек коллекторлық компаниялар айналыса алады. Коллекторлық агенттіктер ақпарат алып тұру үшін несие бюросымен келісімге қол қоюы тиіс. Бұл компания үшін қосымша шығын алып келеді. Ресми дерекке сай, Қазақстандағы еңбекке қабілетті 8 миллион жанның 5 миллионы банктерге берешегі бар. Оның миллионы қарызды қайтаруға құлықсыз. Еліміздегі 30 банктің 17-сі коллектор қызметіне жүгінеді. Егер 2014 жылы борышты өндіріп алуға 85 мың адамның ісі берілсе, 2015 жылы бұл сан 10 есе артқан. Банкерлердің пікірінше заң қазір қабылданбаса, нарықта күдікті компаниялардың пайда болуы ғажап емес дейді мамандар. Заң жобасы мәжілісте қаралуда. Болжам бойынша ол биыл қабылдануы мүмкін. Перизат Көмекбайқызы, Айерке Ермек, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.